Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәдениет және мәдени құндылықтар. Бүгінгі сабақта мәдениет және мәдени құндылықтар туралы білесіз, мәтіндегі сөйлесу түрі мен экспрессивті эмоционалды сөздерді талдайсыз, мәтінде көтерілген мәселе бойынша автор ұсынған шешімді анықтайсыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсатына жету үшін мәдениет және мәдени құндылық дегеніміз не деген сұраққа жауап алып алайық. Мәдениет дегеніміз жеке адамның жарасымды дамуына, Қазақстан Республикасы азаматтарының патриотизмін тәрбиелеуге және эстетикалық қажеттіліктер мен мүдделерін қанағаттандыруға бағытталған мәдени құндылықтар жиынтығы. Ал мәдени құндылықтар дегеніміз тарихи, көркем, ғылыми немесе өзге де мәдени мәні бар зайырлы, діни сипаттағы материалдық және материалдық емес құндылықтар екен. Мәдени құндылықтардың өзін екіге жіктеп қарастырамыз. Біріншісі әлеуметтік мәдени құндылықтар, екіншісі этномәдени құндылықтар. Ал әлеуметтік мәдени құндылықтар өз кезегінде мемлекет тарихы, мемлекеттік шегара, саяси мүдделер, мемлекет мәдениеті, аймақтық дәстүрлер мемлекеттік тіл болып бөлінеді екен. Келесі этномәдени құндылықтар – тіл, дін, діл, тарих, құқық, өнер болып өз кезегінде осылайша жіктеледі екен. Олай болса, бірінші тапсырма – сөйлесу түріне мысал бола алатын сөйлемдерді сәйкестендіруіміз керек. Сөйлесу түрлері – монолог, диалог, полилог. Біздегі мысалдар. Қазақстан мен Түркия елдері арасында қандай ұқсастық пен айырмашылық бар? Шамсыгүл Жақыпова. Бәріне мұрын екі елдің тілі ұқсайды. Одан басқа салт-дәстүрлері де ұқсайды. Мысалға қонақ жайлықтары. Чағлар Ербек. Екі ел арасында айырмашылықтар да бар. Солардың бірі баланың тұсауын кесу. Бұл дәстүр негізі Түркияда да болған. Қазір ұмытылып бара жатыр. Келесі. Құрметті отандастар, құрметті парламент палаталарының төрағалары, депутаттар, үкімет мүшелері. Парламенттің кезекті сессиясының жұмысы күрделі кезеңде басталып отыр. Осындай сын сағатта ынтымағы жарасқан халқымыз жұдырықтай жұмылды. Соңғы мысал, әйгерім, ұлттық мұражай туралы қандай пікірдесіз? Қандай әсер алдыңыз? Қай елде болсын ұлттық мұражайлардың орны ерекше ғой. Мен мұражайда ұлтымыздың тарихына байланысты өзім білмейтін көптеген мәліметтерді естідім. Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Мысал, құрметті отандастар, құрметті парламент палаталарының төрағалары, депутаттар, үкімет мүшелері, парламенттің кезекті сессиясының жұмысы күрделі кезеңде басталып отыр. Осындай сын сағатта ынтымағы жарасқан халқымыз жұдырықтай жұмылды. Бұл көпшілікке айтылған сөз, сондықтан монолог болады. Келесі. Әйгерім, ұлттық мұражай туралы қандай пікірдесіз? Қандай әсер алдыңыз? Қай елде болсын ұлттық мұражайлардың орны ерекше ғой. Мен мұражайларда ұлтымыздың тарихына байланысты өзім білмейтін көптеген мәліметтерді естідім. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Біз бұл жерден екі адамның өзара тілдесіп отырғанын байқадық. Сондықтан бұл сөзсіз диалог болады екен. Келесі мысал. Қазақстан мен Түркия елдері арасында қандай ұқсастық пен айырмашылық бар? Шамсыгүл Жақыпова. Бәріне бұрын екі елдің тілі ұқсайды. Одан басқа салт-дәстүрлері де ұқсайды. Мысалға қонақ жайлықтары. Чағлар Ербек. Екі ел арасында айырмашылықтар да бар. Солардың бірі баланың тұсауын кесу.
Бұл дәстүр негізі Түркияда да болған. Қазір ұмытылып бара жатыр. Бұл жерде бір емес, екі емес, үш бірдей адамның кезектесе пікір алмасып отырғанын байқап тұрмыз. Сондықтан бұл бізде полилог болады. Оқушылар, келесі тапсырмаға өтпес бұрын менің мына сұрағыма жауап беріңіздер. Әдеби тілдің ауызша түрлеріне тән нормаларын игеру, тілдік амал тәсілдерді айтылатын ойдың мақсатына сай орнымен қолдана білу, сөйлеуде мәдениеттілік, әдептілік таныту дегеніміз не? Жауаптарыңызға толықтай келсемін. Бұл бізде сөйлеу мәдениеті екен. Олай болса, бүгінгі таңның басты мәселелерінің біріне айналып отырған сөйлеу мәдениеті жайында мәтінді мұқият тыңдап, тақырыбымен идеясын және сөйлесу түрімен экспрессивті эмоционалды сөздерді анықтаңыздар. Кестенің екінші бағанына тақырыбын, идеясын, сөйлесу түрін, экспрессивті эмоционалды сөздерді жазасыздар. Бір күн ұстазымыз, сіздер осы қандай кітап оқып жүрсіздер, деп сұрады. Мысалы, біздің кезімізде Абай жолының 50-ші бетіне не айтылған, 130-ші бетіне не туралы жазылған деп сұрайтын, және біз оған жауап беретін едік. Талап жоғары болғандықтан жаттап оқыдық, жадымызға сақтауды үйрендік. Ал қазір ше? Деді сұраулы жүзбен бізге қарап. Оқуын оқимыз ғой, бірақ әр бетін жаттап оқу қайдан, дейміз бас шайқап. Негізі, кітап оқымайтын, көркем әдебиетті жатырқайтын ұрпағы өсіп келе жатқаны қынжылтады. Шешендік пен көсемдікті жатсынады. Сонда деймін ғой, орнымен, әдеппен сөйлеуге, сөз құдіретіне қаншалықты мән берудеміз, деді. Оқытушының бұл сөзі бәрімізді ойға жетеледі. Аздаған үнсіздіктен кейін бір жағынан кітап оқымайтын, театрға бармайтын, дәстүрлі ән тыңдамайтын, көркем фильм көрмейтін жастар сөйлеу мәдениетін қалай меңгереді, деді бір білімгер. Ол да рас, деді ұстазымыз. Мұғалім әлгі құрбыма қарап, Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы жариялаған рухани жаңғыру бағдарламасы осындай мәселелерден туындап отыр емес пе? Әйтпесе жастардың өнер атаулыдан қол үзуі қоғамды ұшпаққа шығармайтыны белгілі ғой. Бұл адам баласының жан дүниесінің жұтаңдығына алып келетін жол. Негізі сөйлеу мәдениеті дегеніміз жақсы сөздерді құрастырып, жасанды сөйлеу емес. Шынайы әрі әділ сөйлеу ғой. Ал бүгінде көптеген азаматтардың, әсіресе жастардың сөзіне жаргон араласып, оны заманауи үлгі деп қабылдап жатқандар да көп. Бір тойда асаба, құрметті тойшыл қауымдар деп бастағанда, қауым сөзі көпше түрде айтылмайтын білу үшін тіл маманы болудың қажеті жоқ қой деп іштей қынжылып едік. Ол ма, мағынасы сөзімен анайы қалжыңдарына қайта-қайта қошемет сұрап алған азаматқа қарап, ұялмас бетке талмас шақ бітетінін мойындап қайтып едік сол тойдан. Қазақ тілінің ұлттық бояуын сақтап, ұрпағына пайымын парасатымен ұштастыра отырып, аманат еткен, тілдің құнарлығын, байлығын, тереңдігін жеткізген қариялардың қатары бүгінде сиреген. Сөзге шешен, тілге шебер болған бабаларымыздың орнын басар шағымызда сол аманатқа қиянат жасап алмаймыз ба деген ой келеді. Ендеше қайтпек керек. Кезінде бір ауыз сөзбен соғысты тоқтатқан халықтың ұрпағы бүгінде екі ауыз сөздің басын дұрыс құрай алмай, сөйлесіп отырғанын көргенде не істеуіміз керек? Сөйлеу мәдениетін қалыптастыру қажет, дейді ғалымдар.
Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Мәтін тақырыбы – жастардың сөйлеу мәдениеті қандай? Мәтін идеясы – сөз құдіретінің құндылығын түсіну. Сөйлесу түрі – монолог. Экспрессивті эмоционалды сөздер. Бірінші – оқуын оқимыз ғой. Әр бетін жаттап оқу. Қайдан? Автор «қайдан» сөзіне акцент жасау арқылы өз өкінішін білдіріп отыр екен. Келесі екінші, жастардың өнер аталудан қол үзуі қоғамды ұшпаққа шығармайтыны белгілі ғой. Ұшпаққа, яғни мақсатқа жеткізбейтіндігін айтып тұр. Келесі, бұл адам баласының жан дүниесінің жұтаңдығына алып келетін жол. Яғни, бұл жерде жұтаңдығына, рухани дағдарысына алып келетіндігін сіздерге айтып тұр екен. Келесі, ол-олма мағынасыз сөзіне қошемет сұраған азамат. Автор ол-олма сөзін ойды күшейту мақсатында қолданған екен. Олай болса, келесі үшінші тапсырма. Бірінші, мәтінде көтерілген негізгі мәселелерді жазасыздар. Екінші, автор ұсынған мәселенің шешу жолдарын көрсетесіздер. Үшінші, өз шешімдеріңізді жазасыздар. Яғни, менің қосарым. Жауаптарыңыз дайын болса, менің жауап үлгіме назар аударыңыздар. Мәтіндегі көтерілген негізгі мәселе. Жастардың сөйлеу мәдениетін қалыптастыру. Автор ұсынған мәселені шешу жолдары. Ауыз әдебиетімен сусындату, сөз мағынасын түсіну, елге қызмет ету. Менің қосарым – қазақ тілін сәнді тілге айналдыру. Әлеуметтік желіде қазақ тілінің беделін арттыру. Оқырмандар клубын көбейту. Сонымен біз бүгінгі сабақта сіздермен мәдениет және мәдени құндылықтар туралы білдік. Мәтіндегі сөйлесу түрі мен экспрессивті эмоционалды сөздерді талдадық. Мәтінде көтерілген мәселе бойынша автор ұсынған шешімді анықтап, өз шешімімізді ұсындық. Бүгінгі сабағымызды ана тілін біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл күйініш. Өз тілін білмей тұрып, жат тілге еліктеу, зор қате деген Халел Досмұхамедұлының ұлағатты сөздермен аяқтаймын. Сау болыңыздар! Здравствуйте! Сегодня мы продолжаем работу по разделу «Спорт и отдых». Тема урока – «Как рождался всемирный спортивный праздник?». Сегодня на уроке вы будете определять основную мысль прослушанного текста, узнаете об истории Олимпийских игр, научитесь употреблять в речи сложные существительные, составите диалог, аргументируя свою точку зрения. Ребята, отгадайте, о каком празднике идет речь? Право проведения закрепляется за городом, а не за страной. В шествии стран-участниц первой идет делегация из Греции. Талисманами этого праздника в разное время были снеговик, енот, ягуар, медведь и даже такса. Правильно, это Олимпиада. Сегодня мы с вами узнаем об истории Олимпийских игр. Какие слова-ассоциации у вас возникли к данным иллюстрациям? Запишите несколько ключевых слов.
Думаю, вы написали следующие слова. Олимпийские игры, девиз, священный огонь, боги-олимпийцы, Зевс, спорт. Как только появилось человечество на Земле, ему нужно было бороться за свою жизнь. Физическая сила всегда стояла на первом месте. Какую бы страну ни взять, везде спорту уделяли большое внимание. А задумывались ли вы, как возникли первые спортивные состязания? Прежде чем ответить на данный вопрос, обратимся к словарю. Бренд – продукция, концепция. Античный – относящийся к истории и культуре древних греков и римлян. Летоисчисление – система определения дат и больших отрезков времени. Прослушайте текст. Олимпийские игры – крупнейшее спортивное соревнование и общий мировой бренд. Летоисчисление Олимпийских игр начинается с 776 года до нашей эры. Античные игры получили свое название от места, где проводились первые состязания – Олимпии. Там атлеты соревновались в честь главного из богов – Зевса. Игры проводились раз в 4 года и продолжались несколько дней. Абсолютные достижения соревновавшихся не учитывались. Победитель выделялся лишь в отдельных видах спортивных состязаний. Во время проведения спортивных игр прекращали всякое кровопролитие. По другой легенде, Олимпийские игры возникли после того, как царь Элиды Пелопс победил в гонке на колесницах Эномая, правителя города Писы. В честь этой победы Пелопс решил проводить соревнования раз в 4 года. Победа на Олимпийских играх и в прошлом, и в нынешнее время считается наивысшим достижением в спорте. Выполните следующее задание. О чем говорится в тексте? Подберите к тексту заголовок, отражающий основную мысль текста. Продолжите текст по данному началу, используя слова-помощники. Современные Олимпийские игры. Проверьте себя. В тексте повествуется о возникновении Олимпийских игр. Заголовок – история Олимпийских игр. Современные Олимпийские игры своим возрождением обязаны Пьеру де Кубертену, который также является автором одного из символов Олимпийских игр. Разберем состав сложного слова «летоисчисление». Окончание «е», основа летоисчислений, первый корень «лет», второй корень «чисел», «о» – соединительное гласное, «ис» – приставка, «ени» – суффикс. Слово образовано сложением двух основ «лет» и «чисел» при помощи соединительной гласной «о». Итак, летоисчисление – сложное существительное. Сложное слово – это слово, имеющее в своем составе два и более корня. Образуется, как правило, от самостоятельных частей речи, сохраняя в своем составе целиком слово или его часть. В русском языке сложные слова образуются способом сложения основ, части основ целым словом, сложением целых слов, а также сокращением начальных букв или начальных звуков. Например, велоспорт, физкультура, интернет-магазин, НОК-РК, Национальный олимпийский комитет Республики Казахстан. Ответьте на вопрос, какие сложные слова на спортивную тематику вы можете назвать? Думаю, вы подобрали следующие слова. Спортплощадка, скалолазание, конькобежец, тяжелоатлет, канатоходец. Ребята,
Давайте поиграем. Из данных букв составьте сложное слово, синонимичное словам «признательность», «награда». Верно, это слово «благодарность». Задание. Как вы думаете, кому можно выразить благодарность за то, что Олимпийские игры проводятся и в наше время? Составьте предложение с данным словом. Проверьте себя. Благодарность Пьеру де Кубертену, МОК, Международному олимпийскому комитету, НОК РК, Национальному олимпийскому комитету Республики Казахстан. Предложение. Я выражаю благодарность Национальному олимпийскому комитету Республики Казахстан за огромный вклад в развитие спорта в нашей стране. Мы благодарны спорту, потому что спорт – это мир. Приглашаю вас убедиться в этом. Сейчас мы работаем с текстом песни «Ода спорту». На белом свете столько перемен, 20 век, ты был незабываем. Мы помним имя Пьер де Кубертен, его слова как клятву повторяем. О, спорт, ты вдохновение, ты радость, благородство. О, спорт, ты ликование, ты зодчий, ты кумир. О, спорт, ты наслаждение, гармония и честность. О, спорт, ты созидание, ты дружба, братство, мир. О, спорт, ты мир, ты дружба, братство, мир. Ответьте на следующие вопросы. Какие чувства вызывают у вас слова песни? С какими понятиями соотносится слово «спорт»? Какое значение имеет спорт сегодня? Проверьте себя. Слова песни вызывают чувство воодушевления, радости. Спорт – вдохновение, благородство, ликование, кумир, созидание, дружба, мир. В 21 веке спорт – неотъемлемая часть жизни человека и целой страны. Составьте на основе песни аргументированный диалог. Почему спорт – получил большую популярность в настоящее время. Помните, цель аргументации – убедить в чем-либо, укрепить или изменить мнение. Высказывая собственное мнение, можно выразить согласие или несогласие с собеседником. Клише – шаблоны для аргументации собственной точки зрения и выражения согласия или несогласия с собеседником. Я думаю, мне кажется, лично я думаю, с моей точки зрения, насколько я знаю, я считаю, по моему мнению, невозможно не согласиться с точкой зрения. Я разделяю или не разделяю точку зрения. Я согласна, не согласна с тем, что мне близка позиция. Кажется спорной мысль о том, что текст вызвал во мне противоречивые чувства. С одной стороны, с другой стороны. Хочу поддержать точку зрения в том, что при всем моем уважении к точке зрения, я все-таки позволю себе высказать собственное видение этой проблемы. Или я попытаюсь опровергнуть его мнение. Важно также знать, что для аргументации необходимо привести факты из жизненного или читательского опыта.
Примерный вариант текста. Мне кажется, люди стали больше заниматься физкультурой и вести здоровый образ жизни. Я разделяю это мнение. Для моих друзей спорт – это еще и хобби. Замечательно. Я думаю, что многие связывают свое будущее со спортом. Согласен. Популярность занятий спортом еще и объясняется высокими достижениями наших спортсменов. Конечно, они подают прекрасный пример и стали кумирами для многих ребят. Думаю, наши спортсмены достойно выступят на следующих Олимпийских играх, став обладателями самых высоких наград. Ребята, наш урок подошел к концу. Завершите нашу работу фразой-символом, которая отвечает теме нашего урока. Думаю, многие из вас вспомнили девиз Олимпийских игр – «Быстрее, выше, сильнее». Желаю, чтобы этот девиз был и вашим жизненным кредо. Сегодня мы узнали об истории Олимпийских игр, определяли основную мысль прослушанного текста, составляли диалог на актуальную тему. Я с вами прощаюсь. До следующего урока. Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы құрамында квадрат түбірлері бар өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Бүгінгі сабақта сіздер квадрат түбірлерге амалдар қолдануды үйренесіздер. Атап айтсақ, қысқаша көбейту формулаларын қолданамыз. Алдымен мына мысалдарды қарайық. Бұл жерде біз А қосылған немесе азайтылған Б-ның квадратына келетін мысалдарды көріп тұрмыз. А қосып Б-ның квадраты, А квадрат қосылған 2 қабы қосылған Б квадрат деп ашылады. А-ның орнында 5, Б-ның орнында түбір асты 3. Олай болса, 5-тің квадраты қосылған 2 еселенген 5 көбейтілген түбір асты 3 қосылған түбір асты 3-тің квадраты. 5-тің квадраты 25, 2-ні 5-ке көтсек 10, түбір асты 3-ті сол күйінде қалдырамыз, түбір асты 3-тің квадраты 3-ке тең. Енді бүтін сандарын қосып жүруге болады, яғни 25 қосылған 3, 28-ге тең. Қосылған 14 асты 3 сол күйінше қалады. Келесі мысал, А азайту Б-ның квадратына келіп тұр. Бұл жерде А-ның орнында 4, Б-ның орнында 3 түбір асты 2. А квадрат азайтылған 2 абы қосылған Б квадрат деп ашылады. Көрсетейік. А квадрат, яғни 4-тің квадраты азайтылған 2 еселенген 4 көбейтілген 3 түбір асты 2 қосылған 3 түбір асты 2-нің квадраты. 4-тің квадраты 16, 2-нің 4-ке 8, 8-ді 3-ке 24 түбір асты 2. 3 түбір асты 2-ні қалай квадраттаймыз? 3-ті бөлек квадраттаймыз, 4 асты 2-ні бөлек квадраттаймыз, 2 санды бір-біріне көбейтеміз. 3-тің квадраты 9, 4 асты 2-ні квадраты 2, 9-ді 2-ге көбейтсек 18 шығады. Бүтін сандарды бір-біріне қосайық. Яғни 16 қосылған 18, 34 шығады. Азайтылған 24 түбір асты 2 сол күйінде қалады. Жауап осылай болады. Ал енді мына мысалдарға назар аударыңыздар. Бұл жерде де біз қосындының немесе айырманың квадратының формуласын қолданамыз. Атап айтсақ, оң жақтан сол жаққа қарай жүреміз. Яғни, мына екі мысал, А квадрат қосу немесе азайту 2 абы қосу Б квадрат түріндегі мысал. Бірақ бұл жерде квадрат үш мүше, ал бізде екі ғана санынан тұр. Олай болса, біз қалай осы түрге келетінін көрсетеміз. Естеріңізде болса, алдыңғы мысалдарда біз А квадрат және Б квадрат деп шыққан бүтін сандарды бір-біріне қосып, өрнектің алдына жазатын болатынбыз. Яғни 52 мен 29 бізде сол А квадрат пен Б квадраттың қосындысы. Біз оларды екі санға қайтып ажыратып жазуымыз керек. Қандай екі санға ажыратамыз? Ол үшін бізге мына формуладағы 2 абы көмектеседі. Біз екісін бөліп көрсету керекпіз. Яғни қараңыздар, 16 түбір асты 3-ті 2 көбейтілген 2 көбейту 4 түбір асты 3 деп жазайық. Шынымен де бұл сандарды көбейтіп жіберсек 16 түбір асты 3 шығады. Енді бұл жердегі 2-ні А деп алайық. 4 түбір асты 3-ті Б деп алайық. 2-нің квадраты А квадрат 4-ке тең, 4 түбір асты 3-тің квадраты, яғни Б квадрат 48-ге тең.
Және 4 пен 48-ді қоссақ, шынымен да 52 шығады. Олай болса, бұл екі өрнек бір-біріне шынымен тең екен. Ал бұл жерде біз айырманың квадратын көріп тұрмыз. Яғни 2 азайтылған 4 өрі 3-тің квадраты. Келесі мысалда, дәл алдыңғы мысалдағыдай, мына 12 түбір асты 5, бізде 2 абы түріндегі өрнек. Сол өрнектен біз 2-сін көбейтші ретінде көрсетейік. Яғни 12-ні 2 көбейтілген 3 көбейту 2 түбір асты 5 деп жазайық. Бұл жердегі 3 пен 2 түбір асты 5 А және Б. Олай болса, А квадрат 3-тің квадраты, Б квадрат 2 түбір асты 5-тің квадраты. 3-тің квадраты 9, 2 түбір асты 5-тің квадраты 20. 9 бен 20 қосылса, 29 шығады. Демек, мына екі өрнек бір-біріне тең. Ал соңғы өрнектен біз А қосу Б-нің квадраты, яғни 3 қосылған 2 түбір асты 5-тің квадратын аламыз. Өрнектерді осылай түрлендіреміз. Ал енді мына мысалдарға назар аударыңыздар. Бұл жерде түбірдің астында квадрат тұр. Түбір астындағы x-тің квадраты x-тің абсолют мәніне тең. Неге дейсіздер? Неге жай ғана x-ті жазбаймыз? Өйткені, егер x-тің мәні теріс болса, модуль болмаса, біз түбірден теріс мәнді алған боламыз. Ал квадрат түбірден ешқашан теріс мән шықпайды. Сондықтан мына өрнекте біз x-тің орнында 4 азайтылған түбір асты 5-ті көріп тұрмыз. Олай болса, модульдің ішінде 4 азайтылған түбір асты 5-ті жазайық. Енді қараңыздар, модульді қалай ашамыз? Егер модульдің астында тұрған өрнек немесе сан теріс емес мәнге ие болса, онда модуль таңбаларын алып тастап жазуға болады. Бұл жерде мына өрнек теріс емес, бұл оң. Неге? 4 түбір асты 16. Түбір асты 16 түбір асты 5-тен артық. Үлкен саннан кіші санды азайтсақ, оң сан шығады. Сондықтан модульді алып тастап 4 азайтылған түбір асты 5 деп жазсақ болады. Келесі өрнекте, дәл алдыңғы мысалдағыдай, x-тің орнында біз түбір асты 7 азайтылған 5 көріп тұрмыз. Олай болса, модуль таңбасының астында түбір асты 7 азайтылған 5 өрнегін жазамыз. Енді бұл жерде модульді ашпастан бұрын мына өрнектің мәнін тексеріп алайық. 5 ол түбір асты 25. Түбір асты 7 түбір асты 25-тен кіші. Ал кіші саннан үлкен санды азайтсақ, теріс сан шығады. Олай болса, модульдің ішінде теріс сан болса, немесе теріс шама болса, біз ол модульді қалай ашамыз? Ол модульді алдында минус таңбасы бар жақса ретінде ашамыз. Неге? Өйткені бұл теріс сан болса, алдындағы минуспен бірге ол бізге плюс санды береді. Демек, арифметикалық квадрат түбірден плюс мән шықты. Олай болса, модульді алып, орнына алдында минус бар жақшаны жазамыз. Бұл жерде біз 5 азайтылған түбір асты 7 деген жауапқа жетеміз. Шынымен де бұл жауап оң сан. Өйткені 5 түбір асты 25, түбір асты 25, түбір асты 7-тен артық. Ал енді келесі иррационал саннан түбір табайық. Қараңыздар. Түбірдің астында 57 азайтылған 40 түбір асты 2 деп тұр. Бұл 57 азайтылған 40 түбір асты 2-тен түбір табу үшін бұл санды басқа бір санның квадраты ретінде көрсетуіміз керек. Ал оны қалай біз квадрат ретінде көрсетеміз? Сол үшін қосындының немесе айырманың квадратын пайдаланамыз. Мына жерде 57-тен кейін азайту тұр. Демек, А квадрат азайтылған 2 абы қосылған Б квадрат өрнегіне келтірейік. Алдыңғы мысалдарда қарастырғандарымыздай, біз 40-ты 2 көбейту деп жазамыз. Яғни 2 абыны көрсетуіміз керек. 2 көбейтілген 5 көбейту 4 түбір асты 2, 40 түбір асты 2-ге тең. Бұл жердегі 5-ті А деп алайық, онда А квадрат 5-тің квадраты болады, Б-ны 4 түбір асты 2 деп алайық. Яғни Б квадрат 4 түбір асты 2-нің квадраты болады. Шынымен де 5-тің квадраты 25, 4 түбір асты 2-нің квадраты 32. Ал 25 пен 32 қосылса 57 шығады. Олай болса, біз түбірдің астында 5 азайтылған 4 түбір асты 2-нің квадратын көріп тұрмыз. Онда біз 5 азайтылған 4 түбір асты 2-нің модуліне жетеміз. Енді бұл модульдің ішіндегі сан оң сан ба, теріс сан ба, соны бір тексеріп алайық. Ол үшін 4-ті түбірдің астына енгіземіз. Біз бұл амалды алдыңғы сабақтарда қарастырдық. Мына 4 түбірдің астында 16 болып кіреді де, 16 мен 2 көбейтілгенде түбір астындағы 32 пайда болады. Ал 5 түбір асты 25. Түбір асты 25 түбір асты 32-ден кіші. Кіші санын үлкен санды азайтсақ, теріс сан, минус сан шығады. Ал модульдің ішіндегі сан минус болса, біз модульді алдында минус бар жақша ретінде ашамыз. Демек, мына 2 санның орындары ауысады да 4 түбір асты 2 азайтылған 5 пайда болады. Бұл жауап оң сан. Мына мысал да алдыңғы мысалға ұқсас. Бұл жерде біз берілген
саннан түбір табу үшін осы санды басқа бір санның квадраты ретінде көрсетуіміз керек. Яғни а квадрат азайтылған екі абы қосылған б квадрат формуласын пайдаланып. Екі абыға назар аударыңыздар. Бұл жердегі 56-ны 2 еселенген 7 көбейтілген 4 төрәсі 3 деп көрсетсек болады. 7 а-ның орнында а квадрат 7-нің квадраты 49, 4 төрәсі 3 б-ның орнында 4 төрәсі 3-нің квадраты 48. 49 мен 48 қосылса шынымен де 97 шығады. Олай болса, біз түбірдің астында 7 азайтылған 4 төрәсі 3-нің квадратына жетеміз. Енді бұдан 7 азайтылған 4 төрәсі 3-нің модулі шығады. Бұл сан оң сан. Неге? Біз 7-нің квадраты 49, ал 4 төрәсі 3-нің квадраты 48 екенін көріп тұрмыз. 49-дан 48 азайтылса, оң сан шығады. Демек, модульді алып тастап жазсақ болады. Жауабы оң сан шықты. Ал енді түбір асты m қосылған түбір асты n деген өрнекке келетін болсақ. Бұл өрнекті түбірдің астына жазу үшін біз квадраттап түбірдің астына жазамыз. Яғни түбірдің астына түбір асты m қосылған түбір асты n-нің квадратын жазайық. Ал оны біз а қосу б-нің квадраты ретінде ашайық. Яғни а квадрат қосылған 2аб қосылған б квадрат деп. Түбір асты m-нің квадратынан m шығады, түбір асты n-нің квадратынан n шығады. Яғни m мен n түбірден босап шығады. Демек біз оларды қосып, егер олар бүтін сан болса, қосып мына бастапқы орынға жазсақ болады. Ал 2m-ді бір түбірдің астына жазамыз. Мысалы, түбір асты 11 қосылған түбір асты 6. Осы өрнекті түбірдің астына енгізейік. Яғни бір түбірдің астында осы өрнектің квадратын жазамыз. Олай болса, m қосылған n, яғни 11 қосылған 6 қосылған 2 еселенген mn, 2 еселенген 11 көбейтілген 6 түбірдің астында отыр. 11 мен 6-ны қосып 17, ал мына жерде 2 түбір астында 66 десек болады. Яғни мынандай санның түбірін тап десе, жауабы түбір асты 11 қосылған түбір асты 6 шығады. Ал енді мына өрнекке қараңыздар. Түбір асты m азайтылған түбір асты n. Бұл өрнекті түбірдің астына енгізу үшін екі өрнектің айырмасының квадраты ретінде жазамыз. Яғни түбір асты m азайтылған түбір асты n-нің квадраты. Формула бойынша жазатын болсақ, түбір асты m-нің квадраты азайтылған 2 еселенген түбір асты m көбейтілген түбір асты n қосылған түбір асты n-нің квадраты пайда болады. Бұл жерде m мен n түбірден босап шығады. Өрнектің алдына жазамыз және азайтылған 2 түбірдің астында m мен n-ді бірге көбейтіп жазамыз. Мысалы, түбір асты 13 азайтылған түбір асты 7-ні түбірдің астына енгізу керек. Олай болса, біз түбір асты 13, яғни түбір асты m, демек 13 бізде m, ал n бізде 7. m қосылған n деген 13 қосу 7, яғни 20, ал 2 түбір асты mn бізде 2 түбір асты 13 көбейту 7, яғни 2 түбір асты 91. Түбірдің астында осылай болып енеді. Егер бізде мынандай өрнек берілсе, оның түбірі әрине түбір асты 13 азайтылған түбір асты 7-ге тең болады. Ал енді біз мынандай өрнектерге назар аударайық. Қараңыздар, а қосылған 2 түбір асты б, немесе а азайтылған 2 түбір асты б бір түбірдің астында тұр. Бұл жерде алдыңғы өткен өрнектермен, мысалдармен салыстыратын болсақ, а-ны қандай да бір m қосылған n деген екі санның қосындысы ретінде көрсетсек, ал b-ны дәл сол екі санның көбейтіндісі ретінде көрсете алатын болсақ, онда бізде мына өрнек келесі өрнекке тең болады. Яғни m қосылған 2 түбір астында mn. Ал бұл болса бізде түбір асты m қосылған түбір асты n-нің квадраты. Яғни бұл жерде біз түбір асты m қосылған түбір асты n деген өрнекке жетеміз. Дәл сол секілді мына жерде тек айырма, яғни екі өрнектің айырмасының квадраты ретінде көрсетсек болады. Бұл түбірдің жауабы түбір асты m азайтылған түбір асты n модульмен шығады. Өйткені теріс сан болса біз үнемі оң мәнге жеткізуіміз керек. Ал енді біз 14 азайтылған 8 түбір асты 3 деген санның түбірін табайық. Бұл жерде мына 8-ді 2 көбейтілген деп көрсетуіміз керек. Яғни түбірдің астына 2 көбейтілген 4, 4 түбірдің астына 16 болып енеді. 16-ны 3-ке көбейтсек 48 шығады. 48-ді 6 көбейту 8 деп көрсетейік. Неге? Өйткені 14 сол 6 мен 8-нің қосындысы түрінде көрсетуге болады. Қараңыздар, m қосылған n азайтылған 2 еселенген түбір астында mn тұр. Демек біз бұл санның түбірі ретінде түбір асты m азайтылған түбір асты n-нің модулін аламыз. Яғни біздің мысалымызда түбір асты 6 азайтылған түбір асты 8-дің модулі. Шынымен де мына түбір асты 6 азайтылған түбір асты 8 өрнегін екі мүшенің айырмасының квадратын пайдаланып квадраттап жүрсек, 14 азайтылған 8 түбір асты 3 шығады. Неге модульмен тұр? Өйткені айырма. Түбір асты 6 түбір асты 8-ден кіші, бұл сан теріс сан. Олай болса, бұл модульді алдына минус таңбасы бар жақша ретінде ашамыз.
Сол кезде түбір асты 8, азайтылған түбір асты 6 шығу керек. Енді 8-ді 4 көбейту 2 деп көрсетсек, онда 4 түбірдің астынан 2 олып шығады да 2 түбір асты 2, азайтылған түбір асты 6 деген жауап шығады. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін біз сіздермен құрамында квадрат түбірі бар өрнектерді тепе-тең түрлендірдік. Қысқаша көбейту формулаларын пайдаландық. Баршаңызға пайдалы білім тілейміз. Келесі кездескенше. Саламатсыздар ма оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының көрнекті өкілдері. Бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының қоғамдағы рөлі мен қызметіне талдау жасаймыз. Алдымен бүгінгі тақырыбымызда кездесетін терминдердің анықтамасын білейік. Алғашқы термин интеллигенция сөзі. Интеллигенция қоғамдағы өзгерістерді терең түсіне алатын және қоғамдағы күрделі мәселелерді шешуге ұмтылатын әлеуметтік топ. Қазіргі уақытта интеллигенция сөзі қазақ қауымының арасында зиялы қауым деген балама сөзді қолданып жүр. Келесі автономия термині. Автономия мемлекет ішінде ішкі өзін-өзі басқару мүмкіншілігі бар. Немесе мемлекеттік билікті өзінше жүзеге асыра алатын, белгілі бір мемлекеттің құрамдас бөлігі болып табылатын әлеуметтік қауымдастық. Алаш қозғалысы 20-шы ғасырдың басындағы Ресей империясының отарлық жүйесіне қарсы бағытталған қозғалыс болды. Алаш қозғалысының басында Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Мұхамеджан Тынышбаев және өзге де ұлт зиялылары тұрды. 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамында мүлдем жаңа жағдай қалыптасты. 1822-24 жылғы реформалар және 1867-68 жылдардың реформаларының нәтижесінде қазақ жерінде ресейлік әскери монархиялық билік орнады және қазақтың барлық жері мемлекеттік меншік болып жарияланды. Сонымен қатар ресейдің ішкі аудандарынан қоныс аударушылардың легі өсе түсті. Сіздер білесіздер, Столыпин реформасы кезінде қазақ жеріне Ресейдің ішкі аймақтарынан көптеген шаруалар қоныс аударылған болатын. Және осының нәтижесінде қазақтар құнарлы жерлерінен айырылды, және де дәстүрлі қазақ шаруашылығы терең дағдарысқа ұшырады. Осымен 20-шы ғасырдың басында қазақ халқының әлеуметтік экономикалық жағдайы күйзеліске ұшырады. 20-шы ғасырдың алғашқы ширегінде қазақ қоғамының дамуының күн тәртібінде қазақ халқының жойылып кетуі немесе сақталу туралы үлкен екі мәселе тұрды. Осы мәселелерді шешуге алаш қозғалысы өкілдері өзіндік үлесін қосты. 20-шы ғасырдың басында қалыптасқан алаш қозғалысы осыған дейінгі ұлт-азаттық қозғалыстарының құрамдас бөлігі болып табылады. 18-19 ғасырларда Ресейдің отарлық езгісіне қарсы Махамбет Өтемісұлы мен Исатай Тайманұлы, Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс, Сырым Датұлы бастаған көтерілістер Ресейдің отарлық саясатына қарсы күрес ретінде тарихта ерекше қалды. Және осы көтерілістердің жалғасы ретінде алаш қозғалысы бой көтерді. Бабаларымыз отарлық езге қарсы білектің күшімен, найзаның күшімен күрессе, 20-шы ғасырдың басында қаламның күшімен күрескен алаш зиялылары Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұстафа Шоқай және басқа да ұлт зиялылары отарлық езге қарсы күресті ары қарай жалғастырды. Қазақтың зиялылары аумалы төкпелі уақытта әрбір аймақта облыстық съездерді өткізуге, қазақ комитеттерін құруға, земстволар басқаруға, құрылтай жиналысын өткізуге және Орынбордағы бірінші және екінші жалпы қазақ съездерін ұйымдастыруға
белсене араласты. 1917 жылы алаш зиялылар өкілдерінің ықпалымен алаш партиясы құрылды. Алаш партиясы сол уақыттағы күрделі мәселелерді шешуге және өзінің бағдарламасында түрлі мәселелерді шешуге үлкен септігін тигізді. 1917 жылғы 5-13 желтоқсан аралығында өткен Орынбор қаласындағы 2-ші жалпы қазақ съезінде Алашорда автономиясы құрылды. Және осы автономияның басшысы ретінде Әлихан Бөкейхан сайланды. Алаш зиялылары оқу ағарту ісінде, әсіресе қазақ басылымдарын шығару ісіне ерекше мән берді. Алаш зиялыларының еңбегі арқасында шын мәнісінде ұлттық мәндегі басылымдар ең алғаш рет шыға бастады. Және осы ұлттық басылымдарда түрлі мәселелер қозғалды. Мәселен, жер мәселесі, ұлттың тәуелсіздігі және отарлық езге қарсы күресте қазақтың басын біріктіру мәселелері осы басылымдарда алаш зиялыларының өкілдерінің мақалаларында жарық көрді. Айқап журналы, қазақ газеттері, Серке газеттері және өзге де басылымдарда қазақ халқының сол уақытта күрделі мәселелерін шешуге бағытталған алаш өкілдерінің ірі мақалалары жарық көрді. Осы мақалаларда тіл мәселесі және өзге де мәселелер көтерілді. Мәселен, Әлихан Бөкейханның қазақ газеттерінің бір нөмірінде «Мен тірімін, демаламын, туған елімнің ауыр жүгін арқалап өмір сүремін. Және мен үшін отанымның жарқын болашағынан асқан бақыт жоқ. Оны ойлағанда түн ұйқым төрт бөлінеді» деп жазды. Яғни Әлиханның бұл сөздерінен оның отанға деген сүйіспеншілігі, сонымен қатар елдің тәуелсіздігі үшін жан аянбай еңбек ететінін көрсетті. «Кеудемде жаным барында өмірімнің соңына дейін қазақ үшін қызмет етем» деген Әлихан Бөкейхан осы сөзінде тұра білді және қазақтың қамы үшін терін төкті. Алаш зиялылары қазақ басылымдарда түрлі мәселелерді қозғай отырып, сол мәселелерді шешуге тырысты. Алашорда автономиясын құру уақытында алаш өкілдері әсіресе милиция құру және мемлекеттік қазынаны бекіту мәселелеріне үлкен зейін қойды. Және осы туралы Міржақып Дулатұлы, алашорданың көркеюі, алашордасының тез жарыққа шығуы алдымен екі нәрсеге байлаулы: милиция һәм қазына. Соның үшін алашорданың алдымен қолға алатын қызметі милиция һәм ұлт қазынасы болады деп жазды. Яғни Міржақып Дулатұлының осы сөзінде көрсетілгендей, алашорда автономиясының ең басты қызметтерінің бірі бұл мемлекеттің қорғанысы, яғни милиция құрылысы, сонымен қатар мемлекеттің экономикалық жағдайына байланысты қаржы мәселесіне үлкен мән берілді. Алаш зиялылары ұлттық басылымдарда әсіресе тіл мәселесіне үлкен мән берді. Мәселен, Халел Досмұхамбетов: «Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш» деп жазды. Яғни сол уақыттың өзінде тіл мәселесі күрделі мәселелердің бірі болған. Алаш өкілдері шекара мәселесіне де үлкен мән берді. Алаш автономиясынан кейін құрылған қазақ автономиясының шекарасын белгілеуде Әлихан Бөкейханов, Ермеков, Ахмет Байтұрсынұлы сияқты ұлт зиялылары ерекше рөлі бар. Қазақ зиялылары қазақ шекарасын бекіте отырып, қазақ автономиясының сақталып қалуына және одан әрі өмір сүруіне үлкен үлес қосты. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ басылымдарының бірінде «Басқадан кем болмас үшін білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Осы керектердің жолында жұмыс істеуіміз керек» деп жазды. Яғни адам өміріндегі білімнің оқу ағарту ісінің ерекше екендігін халыққа жеткізді.
Бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмаларға кезек берейік. Бірінші тапсырмада Алаш зиялысының суреті берілген, яғни осы тапсырма бойынша сіздер суреттегі Алаш зиялысын кім екенін табасыздар. Жауабына назар аударайық. Яғни берілген суреттегі Алаш зиялысы Халел Досмұхамбетов. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Отанымның жарқын болашағынан асқан бақыт жоқ. Оны ойлағанда түн ұйқым төрт бөлінеді деген сөздердің авторын анықтаңыз. Жауабын тексеріп көрелік. Алихан Бөкейхан. Сіздер бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының қоғамдағы рөлі мен қызметіне талдау жасадыңыздар. Және сабақ барысында Алаш зиялыларының 20-шы ғасырдың басындағы қазақ қоғамындағы түрлі проблемаларды мәселелерді шешуге ерекше қызмет атқарғандығына куә болдыңыздар. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.